Басты ақпараттық арна өзімізін жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Мендігерей. Армысыздар. Бүгін Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінде халықты жұмыспен қамту және көші-қон мәселелері жөніндегі заң жобасы талқыланады. Ол көші-қон саясаты мен еңбек нарығын жаңғыртып, мүгедектерді жұмыспен қамту тетіктерін жетілдіруге бағытталған. Жобада елімізге дарынды шетел жастарын тартуға да қарастырылған. Оларға үкіметтік квотамен жоғарғы және жоғарғы оқу орнынан келін білім алуға мүмкіндік беріледі. Естеріңізге сала кетейік, парламенттің төменгі палатасы мақұлдаған құжат қазір сенат депутаттарының қарауында жатыр. Бүгін Қазақстан мен Қытайдың сарапшылары бас қосып пікір алаңда аспанасты елінің әлеуетіне қатысты ойларын ортаға салады. Жаңа жібек жолының экономикалық мүмкіндіктерін талдауы тиіс. Бұл шараны Қытайды зерттеу жөніндегі орталық Қазақстан стратегиялық зерттеулер институтымен бірлесе ұйымдастырып отыр. Оған екі елдің белгілі саясаттанушылары, экономистер мен ғалымдар қатысады. Шығыстағы көршіміз қазақ елінің негізгі сауда һәм инвестициялық әріптестерінің бірі. Қытайдың біздің экономикамызға салған ақшасы 42 миллиард ақш долларынан асады. Түркиядағы Асам стратегиялық зерттеу орталығында Астана әлемдік дипломатия орталығы атты конференция өтті. Алқалы отырысқа жоғарғы оқу орнының профессорлары, түріктің белгілі саясаттанушылары мен осы елдің жетекші басылымның журналистері қатысты. Басқосуда сарапшылар қазақ елінің сыртқы саясаты жайлы мазмұнды баяндамалар жасап, ой-пікірлерін ортаға салды. Астана әлемдік дипломатия орталығы. Осы тақырыпты арқау еткен Стамбулдағы конференция Қазақстанның әлемдік қауымдастықтағы орны мен рөлін айшықтап берді. Алқалы жиында стратегиялық зерттеу орталығының сарапшылары қазақ елінің тәуелсіздік алған сәттен бергі саяси және экономикалық реформаларына шолу жасады. Конференцияда алғашқы болып сөз алған Түркияның Әзербайжан және Польшадағы бұрынғы елшісі тәжірибелі дипломат Эжвет Тежан Қазақстан ұлтаралық татулық пен достықтың тал бесігі. Ол өз аймағында һәм халықаралық аренада осы бейбіт сүйгіш ұстанымынан айнымай көпке үлгі болып отырған дара мемлекет деп атап өтті. Қазақстан тарихында алғаш рет Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіне төрағалық етті. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық сынды іргелі ұйымның төрағалық тізгінінде ұстап, үлкен саммитін абыроймен өткізді. Бұл іс-шаралар қазақ елінің әлемдік қауымдастықтағы жоғарғы мәртебесінен хабар береді. Мемлекет тарихындағы осы елеулі жетістіктерді президент Нұрсұлтан Назарбаевтың көреген саясатымен сабақтастырамын. Ол араздасқан елдерді татуластыруға асығатын, диалогқа ашық болмысынан реформатор басшы. Бүгінгі конференцияда сарапшылар Ақорданың Сириядағы дағдарысты реттеудегі қосқан үлесіне де кеңінен тоқталды. Стамбул университетінің профессоры Ферман Демиркол Шам еліндегі жанжалды доғару үшін Астана сындарлы келіссөз алаңына айналып үлгерді дейді. Оның пікірінше, қазіргі таңда Женевадағы жиынға қарағанда Астана процесі нәтижелі өтіп жатыр. Барысшыл бір дәулеттер, барысшыл бір топлымдыр. Жанжалдасқан тараптарды жарастырып, бейбіт келісім жүргізу міндетін осы күнге дейін Швейцария атқарып келді. Сириядағы қақтығысты бейбіт жолмен реттеуде Астана процесі де өзіндік өрнек салып, Қазақстанда әлемдік дипломатияның ордасы бола алатынын жаһанға жайып салды. Менің ойымша, Қазақстанның сыртқы саясаттағы ұстанымы бітімгершілік миссияларды табысты жүргізуге толық мүмкіндік береді. Ертең Түркия астанасы Анкара қаласында Астана процесінің кепілгер елдері Ресей, Түркия және Иран президенттерінің үшжақты кездесуі өтеді. Бұл басқосуда Сирияның егемендігі, тәуелсіздігі мен аумақтық тұтастығын қолдау туралы ортақ мәлімдеме жасалады деп жоспарланып отыр. Ол туралы кеңірек ертеңгі жаңалықтарда айтып беретін боламын. Ержан Жүніш және Седат Денли, Хабар 24, Стамбул. Бүгін Түркия астанасы Анкара қаласында Астана процесінің кепілгер елдері Ресей, Түркия мен Иран президенттерінің үш жақты кездесуі өтеді. Саммитте Араб Республикасының қазіргі ахуалы сөз болмақ. Ресей президенті көмекшісінің айтуынша, басқосуда мемлекет басшылары Сирияның егемендігі, тәуелсіздігі мен аумақтық тұтастығын қолдау туралы ортақ мәлімдеме жасайды деп жоспарланып отыр. Айта кетейік, бұған дейін аталған мемлекеттердің сыртқы істер министрлері 16 наурызда Астанада кездескен еді.
Сириядағы жағдай талай тақырыпқа тұздық екені белгілі. Әлем назары ауған елден мына бір мәліметті жеткізейік. Шығыс Гута аймағынан 1100 содыр мен олардың отбасылары Алеппоға жеткізілді. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары хабарлады. Аймақтан гуманитарлық дәліз арқылы соңғы айда 136 мыңнан астам адам эскалация аймағына көшірілді. Оның 25 мыңы содырлар. Бейбіт тұрғындарға қақтығыс өңірінен шығуға 5 сағаттық гуманитарлық үзіліс беріліп отыр. Ол 27 ақпанда жарияланған болатын, үкіметке қарсы соғысып жатқан қарулы топтардың қолында тек Дума қаласы қалған. Шаһарды тастап шыққан адамдарға дәрігерлік және басқа да көмек көрсетіліп жатыр. Айта кетейік, Шығыс Гута эскалация аймағы деп жарияланған еді. Мұндай шешімді кепілгер елдер Ресей, Түркия мен Иран мемлекеттері бірлесе қабылдады. Тайландта метамфетамин деп аталатын есірткі партиясы тәркіленді. Мамандар оны 22 миллион 420 мың долларға бағалап отыр. Есірткі салмағы 700 келідей. Рейтер агенттігінің дерегінше метамфетамин Тайланд, Мьянма және Лаос елдері шекарасында жасалған. Осы іске қатысы бар деген күдікпен екі Тайланд азаматы мен бір малазиялық қамауға алынды. Айта кетейік, метамфетамин саудасы Шығыс және Оңтүстік Азияда кең етек жайып келеді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының айтуынша, бұл есірткінің адам денсаулығы тегізетін зияны орасан. Ақыштың Индиана штатындағы әуежайда екі ұшақ соқтығысып салдарынан екі адам қаза тапты. Оқиға ұшып қону жолағында болған. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша әуе көлігі қақ бөлініп сол бойда өртенген. Ал екінші ұшақта болған 5 адамның барлығы дінаман. Әзірге апаттың себебі анықталған жоқ, осы оқиға қатысты тергеу басталып кетті. Ал Испанияда цирк пілдерін алып бара жатқан жүк көлігі апатқа ұшырап, бір жануар өліп қалды. Тағы екі піл жарақат алған. Оқиға елдің оңтүстік шығысындағы Поса Каньяда қаласының маңындағы тасжолда болды. Аңдарды әкетіп бара жатқан жүргізуші басқа бір көліктен озамын деп жолдан шығып аударылып қалған. Оқиға орнына жеткен құтқарушылар апаттан абдырап қалған, ал жануарды басқа көлікке отырғызу үшін кран көмегіне жүгінуге мәжбүр болды. Ал Павлодар облысында Шүлбі су қоймасынан босатылатын судың әсерінен Ертістің деңгейі көтеріліп жатыр. Гидроэлектр станциясында жиналған су көлемі жобалық қуаттылықтан артық болғандықтан өзен суы күніне 20 сантиметрге көтерілген. Осы жайтты қаперге алған сала мамандары бақылау жұмыстарын үздіксіз жүргізуде. Төтенше жағдайлар қызметінің өкілдері де мұздағы қауіпсіздік шараларын күшейте түскен. Әріптесім Ақмарал Есімханова құтқарушылармен рейдке шығып, гидрологиялық бекеттің жұмысымен танысты. Ертеңнен бастап су көтеріледі. Абайлаңыздар, ертеңнен бастап келмеңіздер. Суда қалып қойыңыздар. Құтқарушылар қауымы кезекті рейдке шықты. Ертіс өзені суының көтеріліп жатқанына қарамастан, әсіресе демалыс күндері балық аулауға келетіндердің қарасы қалың. 70 жасты еңсерген Владимир Макаров балыққа күнде келуді әдетке айналдырған. Конечно, опасно провалиться. Это опасно и холодно. Мұздың үстінде жүру әрине қауіпті. Оған қоса күнде суық. Бірнеше күннен соң балық аулауды доғарамыз. Себебі су көтеріліп жатыр. Шүлбі су қоймасынан босатылатын су Ертіс өңіріне бірнеше күннің ішінде жетеді, десе де бұл әуесқой балықшыларды алаңдатпайтын сияқты. Осыны қаперге алған жергілікті құтқарушылар алдын алу жұмыстарын күшейтіп, тәуліктік кезекшілікке көшкен. Бүгінгі күнге дейін 1600 балықшының арасында түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Бүгінде мұздың қалыңдығы 65 сантиметрден асса да өзенің жиегі еріп жатыр. Алайда ескертуге құлақ аспағандар жетерлік. Бірнеше күн бұрын мұздың үстінде серуендеген 12 бала құтқарылды. Қыстың басынан осы түсініктеме жұмыстар жүргізіп жатыр. Құтқарушылар бәрі күшейту тәулік бойы қызметін атқарып жатыр. Және осы судың жағдайына, мұз жағдайына күнделікті бақылау жүргізіп жатыр. Қазіргі уақытта Павлодар және Шығыс Қазақстан облыстарының шекарасында су деңгейі 1 метрге көтерілді. Ал Лебяжі және Май аудандарындағы көрсеткіш 1,5 метр. Су босату үрдісі облыстағы 19 гидрологиялық бекетте күніне 4 рет өлшенеді. Объем воды в Шульбинском водохранилище. Шүлбі қоймасынан босатылатын су көлемі секундына 1800 текше метрге артты. Бүгінде бұл гидробекеттегі су деңгейі 443 сантиметр төңірегінде. Ал қауіпті деңгей бұдан екесе көп. Яғни 800 сантиметр болғанда тіркеледі. Осындай жағдай соңғы рет 17 жыл бұрын тіркелген.
Мамандардың сөзіне сенсек, биыл шүлбіден келетін су көлемі 5 текше шақырымды құрамақ. Бұл сәйкес кезеңмен салыстырғанда 30%-ға кем. Сондықтан Ертіс өзені арнасынан шықпайды деген болжам бар. Десе де жыл сайын қауіп төнетін өзенді бойлаған 10-нан астам елді мекен бақылауға алынған. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Амельницкий, Хабар 24, Павлодар облысы. Ал себеде су тасқынан зардап шеккендерге арналған арнайы штаб құрылып, қала тұрғындары азық-түлік, киім-кешек, төсек орын жабдықтарын мешіттерге келіп тапсырып жатыр. Ондағы гуманитарлық жүктер Мирный, Пристайн аудандарына жеткізілді. Акция әлде жалғасуда. Мақсатымыз осындай сын сағатта халықты сабырға шақырып, қиындықты береке бірлікпен жеңе білуге шақыру, дейді ұйымдастырушылар. Семей қалалық мұсылман жамағаттары атынан мына осы көріп отырған азық-түлік болсын, киім-кешек болсын, көрпе-жастық болсын, соның бәрі осы халықтың ықыласының бір белгісі. Төрде төл болса, төбеде келеді дейді. Ертең көлік барады, содан кейін жаңағы әрбір үйге кіріп, жаңағы оны басқа ұлт өкілінің үйі екенін қазақтық келген деген емес, жаппай таратылатын болады. Жалпы отандастарымызға арналған бір қайырымдылық акциясы деп қабылдаған дұрыс, иншалла. Сенат депутаттары Қарағанды өлкесінде парламенттің жоғарғы палата өкілдері сол аймақтағы Саран қаласында орналасқан Абай Құнанбаев атындағы гуманитарлық техникалық колледжіне барды. Бір ғасырлық тарихы бар бұл оқу орнында жастар 17 мамандық бойынша білім алып жатыр. Сенаторлар студенттерге президенттің 5 әлеуметтік бастамасының маңыздылығын түсіндірді. Юриспен экономист көп дедік, да? А вот на құрылыста сметчик таба алмаған, астананың ішінде таба алмаған мүмкіншіліктер бар. Ал мындағылар дайындағанда мынау көбінесе мекемелердің ішінде мынау өндірістің қандай қажеттілігі бар, қандай маман керек? Мүмкін инженер емес шығар, мүмкін өте не жақсы ішінде нететін слесарь керек па, сантехник керек па, кім біледі? Профессионал химик мүмкін керек шығар, ана пластмасса мен дейміз дейді. Солнечный батареямен ол жағынан тағы да бірдеме, сосын бар мына цифровизацияның ішінде тағы да мынау немен электронный вычислительная техника жағына кісілі маманды керек шығар. Соның бәлігін нету керек, реттеуді сараптама жасап, соның реттеу керек. Елбасы көтеріп отырған 5 бастама әлеуметтің әлеуетін арттырады. Бұл көкшетаулық оған белсенділерінің пікірі. Аймақта жұмыс сапармен жүрген парламент мәжілісінің депутаты Сауытбек Абдрахманов облыс орталығында болып, Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелерімен кездесті. Басқосу барысында 5 бастама егжей-тегжейлі түсіндіріліп, олардың жұмыс істеу механизмі баяндалды. Көкшетаулықтарды әсіресе газбен қамтамасыз ету мәселесі және 7-20-25 бағдарламасы қызықтырады. Қалалық мәслихат депутаты ретінде айтып кетейін, бізде мына Көкшетау қаласында үйлер салынып жатыр, бірақ та осы бағдарлама бойынша біз қосымша да үйлер салынады, несие халыққа беріледі. Мен ойлаймын, ол жақсы бір хабар. Ең бірінші мынау 7%-дан болса, бұрынғыдай 14-16 болмай, және бірінші взностар 30% болмай, 20%. Мен ойлаймын, ол да бір жеңілдік. Встреча с народными избранниками, как бы нас. Депутаттармен кездесу бізге билікте болып жатқан өзгерістермен етене танысуға мүмкіндік береді. Оның үстіне ол кісілерге өз ойымызды, пікірлерімізді білдіре аламыз. Аймақта жасап жатқан жобаларымызды таныстырамыз. Себебі бәріміз ел игілігі үшін жұмыс істеп жатырмыз. Шығыс Қазақстанда 2022 жылға дейін 5500 орындық жатақхана салынуы мүмкін. Бұл туралы Глубокий ауданы жұртшылығымен кездескен мәжіліс депутаттары айтты. Халық қалаулылары елбасының 5 бастамасында әлеуметтің әлеуетіне зор көңіл бөлінген атап өтті. Болашақ білімді ұрпақ қолында. Осы ретте техникалық маман иелері үшін қосымша 11000 грант бөлінбек. Еліміз бойынша салынуы тиіс 7000 орындық жатақханадан шығыс қазақстандық студенттерге де үлес тиеді. Елбасы неге техникалық мамандарды үлестірді? Себебі ауыл жерлерде техникалық мамандардың жетіспеушілігі. Әсіресе мына ауыл шаруашылығына байланысты көптеген мына біздің инженерлік инфрақұрылымдар салуға мүмкіндігіне біздің жергілікті жерде кадрлар керек. Сондықтан сол кадрлар дайындау үшін біздің осы ауыл жерлерде орналасқан жаңағы колледждерге де мүмкіндік.
Алматы тұрғын үй кезегінен 1900 адам шығарылды. Себебі жүйе электрондық порталға ауысты, дейді баспасөз мәслихатын өткізген қалалық тұрғын үй инспекциясының өкілдері. Кезекте тұрғандардың құжаттарын тексеру кезінде 372 адамнан Алматы қаласынан көшіп кеткен анықталған. Ал 1000-нан астам тұлға үй сатып алған. Жалпы былтырдан бері шаһарда 5887 пәтер берілсе, әлде баспана кезегінде 20800 адам тұр. Бұдан бөлек инспекция мамандары коммуналдық төлемдер мәселесіне де тоқталды. Пәтер иелері кооперативтеріне қарызы барлар енді банктерден несие ала алмайды. Дегенмен корпоративтер тарапынан да өз міндетіне жауапсыз қарағаны, тұрғындардан негізсіз ақша жинаған деректер анықталған. Жылдың басынан бастап төртеуі соларды жана берілген нұсқаманы уақытында орындамағандықтан, берілген нұсқаманы ішінде, егер де қайталанған болса бір жылдың ішінде, біз оларға 20 жаңағы бір айлық есептік көрсеткіштің 20 есе артығы мөлшерінде айыппұл төлетіп жатырмыз. Нұрсұлтан Назарбаевтың тәуелсіздік дәуірі атты кітабы Мәскеуде таныстырылды. Тұсаукесер рәсіміне Ингушетияның тұңғыш президенті Руслан Аушев, Ресей президентінің халықаралық мәдени ынтымақтастық жөніндегі арнайы өкілі Михаил Швидкой және тағы басқа сарапшылар қатысты. Олар Ресей астанасынан елордадағы әріптесімен телекөпір арқылы байланысқа шығып, елбасының төл туындысы туралы ойларымен бөлісті. Естеріңізге сала кетейік, мемлекет басшысының публицистика жанрында жазылған еңбегінде Қазақстанның өткен мен болашағы сараланып, еліміздің даму үлгісінің ерекшеліктері баяндалады. Книга очень полезная. Бұл мазмұнымен бағалы кітап. Нұрсұлтан Назарбаевты мемлекет басшысы бар қазақстандықтар өте бақытты халық қой. Бұл туынды өз елінің болашағына алаңдайтын отан сүйгіш әр азаматтың үйінде болуы керек деп ойлаймын. Мәскеуде Қазақстанның ұлттық мұражайы қорынан ұлы дала мұрасы зергерлік өнердің жауқарлары атты көрмесі ашылды. Экспозиция «Алтын адам әлем» мұражайларындағы халықаралық көрме жобасы аясында ұйымдастырылған. Қазақстанның мәдениет және спорт министрлігі жүзеге асырып отырған рухани жаңғыру бағдарламасының бір бөлшегі болып табылады. Бүкіл ресейлік сәндік қолданбалы өнер мұражайына ағылған елдің санында шек жоқ. Ұлы даланың ұлттық құндылығын көруге халық ресейдің түкпір-түкпірінен жиналды. Себебі есік қорғаннан табылған әйгілі сақ жауынгерінің экспонаты көршілес елге алғаш рет әкелінді. Алтын адамның табылуы 20-шы ғасыр археология тарихындағы маңызды оқиғалардың бірі. Сол себепті бүгінгі көрменің ашылу ауқымдылығы мәдени және археологиялық маңыздылығы жағынан Тутанхамон қазына көрмесімен тең. Алтын адам Қазақстан, қазақ халқы деген сөздің артында ұлы мәдени мұра жатқандығын айғақтайды. Және біз оны білуіміз тиіс. Алтын адам және оның жанынан табылған әшекейлер мен ыдыс аяқтардың тарихи маңыздылығы жоғары. Мәселен, Алматы маңындағы тасқа қашылған жазулар ол елді мекеннің мыңдаған жылдар бұрын пайда болғандығын дәлелдейді. Сол себепті әр мемлекет үшін бұл қажет дүние екені сөзсіз. Бұл мәліметтер заманауи Қазақстан аумағында скиф мәдениетінің қалай қалыптасқандығын айқындайды. Ғалымдардың айтуынша, артефактілерді зерттеу арқылы Қазақ мемлекетінің түпкі тамырының пайда болуына куә болуға болады. Керемет озық мәдениеттің үлгісінің кейбір нышандары Қазақтың мәдениетіне тікелей кірген. Бейнелеу өнеріне, басқалық өнердің басқалығы түрлерінде. Қазақтың тарихы мінекі 2500 жылдық сол тарихи сабақтастықты көрсетеміз деп әкеп отырмыз. Сондай-ақ Қазақстанның ұлттық мұражайы қорынан көрмеге өзге де құнды жәдігерлер қойылды. Олардың қатарында біздің заманымызға дейінгі 7-3 ғасырдағы алтыннан жасалған бұйымдар, 19-20 ғасырдағы 170-ге жуық күмістен жасалған әйелдердің әшекелер топтамасы бар. Осылайша Мәскеудегі көрме 13 мамырға дейін жалғасады. Ал 2020 жылға дейін ТМД елдерінде, Азия, Еуропа және Америкада ұйымдастырылмақ. Жансұлу Дүйсенәлі, Дана Нұржан, Александр Любителев, хабар 24. Ресей.
Париждегі қазақ диаспорсының өкілдері болса, Наурыз мейрамын атап өтіп жатыр. Көктемнің шуақты мерекесін Франциядағы қазақстандық елшіліктің қолдауымен қазақтар қауымдастығы ұйымдастырған. Париж маңындағы Гар-Леганес қалашығында ұлыстың ұлы күніне орай футбол турнирі өтті. Көрермендердің назарына Қазақстан эстрадасы және халықаралық балалар байқауы жеңімпаздарының қатысуымен мерекелік концерт ұсынылды. Ал киіз үйде ұлттық киім үлгілерінің әйелдер зергерлік бұйымдары мен көшпенді халықтың тұрмыс тіршілігінде қолданған заттардың көрмесі өтті. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.